Алматыда мемлекет игілігі үшін қажетті жерлерді сатып алумен айналысатын мекеме құрылады. Бұл жаңа ұйымды ашу қаланың ерекше статус аясында мүмкін болып отыр. Себебі қазірдің өзінде қалада жүзеге асатын 21 жоба бар. Оған кем дегенде 700-ге жуық жер телімі қажет. Тиісті құжаттарды дайындау кезінде әр жекеменшік иесімен жекелей жұмыс жүргізілмек. Айта кетейік, 2019 жылы президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы қаласының ерекше мәртебесі туралы заңға енгізілген өзгерістер мен толықтыруларға қол қойған болатын. Ал өтемақыға келсек, енді жер телімі кадастр бағасымен емес, нарықтық құнмен есептеледі. Инфраструктурлық жаңа объект проектілер бар, оның ішінде жол салу, энергетика, әлеуметтік объектілер салу үшін бізге жер учаскелерін мәжбүрлеп сатып алуға ұрынып тұрмыз. Мәселе неде? Бізде қалада бос орын жоқ, бәрі жеке меншікте. Сонымен қоса осындай үлкен объектілерді салу үшін біз деген сатып алуымызға тура келіп тұрғандықтан осы жаңағы заңға тиісті жаңағы реттейтін нормаларды енгіздік. Заңдағы өзгерістер аясында Алматы әкімдігі сәулетті ғимараттардың дизайн кодын әзірлейтін болды. Жаңа заңға сәйкес арнайы жүйе енгізілмек. Оған қоса қаланың шеткі аумақтарын бірыңғай дамытуға және ғимараттарды сәулет ескерткіштеріне жатқызу үшін ереже әзірлеуге бағытталған. Сондай-ақ олардың сақталуын қамтамасыз етпек. Биылғы жылы қосымша нысандарда сәулет ескерткіштер тізіміне енгізу үшін қоғам өкілдерімен талқылаулар өтеді. Бізге 6 статья енгізілген. Ол негізі бүкіл бас жоспарға сәйкес келіп тұрған заңдар, нормалар. Біріншіден ол біз қазір баяғыда біздің хақымыз болмаған қаланың сыртына, қаланың пригородный зона дейміз, қалай болса да тек қана бір заңдармен қаланы өзгерткенбіз. Бас жоспар жасағанбыз, бүкіл нормативтермен енді бүкіл қалаларға, бүкіл Қазақстанның қалаларға арналған заңдарға сәйкес болған. Қазіргі уақытта бізде жаңа заң